Жапонияда қуатты зілзаладан кейін 5 миллионнан астам тұрғын электр шарғынсыз қалды. Соңғы деректерге сай табиғи апаттан 7 адам қаза тауып, 32-сі із-түзсіз жоғалып кеткен. 120 тұрғын шараланды. Қуаты 6.7 балдық дүмпу елдің солтүстігіндегі Хоккайдо аралында болды. Одан кейін лай көшіп ғимараттар құлаған. Кейбір аудандарда су жүйесі де істен шықты. Сақтық шарасы ретінде атомдық электростанциялары төтенше жағдайлардағы резервті қуатына көшірілді. Сонымен қатар аралға қатынайтын пойыздарда тоқтап тұр.